Бірінші қазақстандық микроқаржылық форумнан мобильді студия арқылы хабар таратуды жалғастырамыз. Қазір біздің студиямыздың қонағы қаржылық сауаттылық жөніндегі сарапшы Салтанат Абаева. Салтанат ханым, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Бүгінгі таңда балалардың, жастардың қаржылық сауаттылық деңгейін көтеру бағытында елімізде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Ең біріншіден айтып кетейін, осы форумды ұйымдаған микрофинансовый организацияға алды айтатын үлкен алғысымыз бар. Себебі бұл мәселені тек қана өздерінің жұмысына ғана сай емес, бұны кәдімгідей қазақстандық қаржы ұйымдарын басын бірігіп, тағы да шетелдік ұйымдардың, шетелдік ұлттық банктардың мамандарын шақырып, тәжірибе бөлісуге мүмкіндік берді. Тағы да айтып кететін өте күрделі мәселе ол біздің жас балалар. Айтып отырмыз ғой, мектептегі балалар, балабақшадағы балалар. Негізі қаржылық сауаттылық дегеніміз ол жанұядан басталады. Егер жанұяда ақшаны үнемдеу, немесе өзінің жанұялық бюджетін дұрыс үнемдеп, соны тәрбиені балаларға берсе, ол мектепте де, ертең өскенде де, студент болған кезде де, немесе өзінің отбасын құрған кезде де, бұл сауаттылықты, қаржылық сауаттылықты әрине қолданатын болады. Себебі біз білеміз, қаржы нарығында өте көп қаржы терминдер бар, қаржы құралдар өте көп. Соны қарапайым қазақ тілімен, немесе тұтынушылар түсінетіндей деңгеймен ақпарат беру өте үлкен мәселе. Ол бір мен айтатындайым, үлкен күрделі бір проблема. Себебі ақпаратты міндетті түрде орысша береді біздің қаржы ұйымдары. Екіншіден оны қазақ тіліне аударған өзінде өте қиын терминдермен айтылады. Біз осы салада жұмыс істегенімізге бір жыл емес, кәдімгідей біраз жыл болды. Өз басым ұлттық банкта жұмыс істеп жүргенде осы бағдарламаны 2010-11 жылдардан бастап насихаттайтынбыз. Айтып кетейін, бұл бағдарлама Қазақстанда 2007 жылдан бастап үлкен мемлекеттік деңгейдегі бағдарлама ретінде табылған. Бірақ та үлкен мемлекеттік бағдарлама қазіргі таңда тек қана ұлттық банктің құзырына берілгеннен кейін ұлттық банктің ғана жұмысын ғана реттейтін бір бағдарлама болды. Сөзіңізді бөлсем, кешіріңіз. Бағдарлама қалай аталады? Бұл бағдарлама қазақстандықтардың қаржылық сауаттылығын арттыру бағдарламасы. Әрине, тек қана ұлттық банктің ғана құзырында менің ойымша болу керек. Себебі қаржы нарығында, айтып отырмыз ғой, реттейтін де сөнген өздерінің ережелерін ұсынатын ол ұлттық банк. Сондықтан бұл салада менің ойымша тек қана ұлттық банктің емес, бұл мәселені қаржылық ұйымдар, не болса қаржы саласындағы тұтынушылардың мәселелерін ұлттық деңгейге көтеру керек. Енді біз білеміз, кішкентай бала деген ол ақ қағаз секілді. Оған не жазасын, соны сол жазылған сол болады. Бала деген үйінде нені көріп, соны кейін өскен кезде қабылдайды. Соны қолданады. Сондықтан осы саладағы жұмыстар менің ойымша қызығушылық таныту керек. Ол тек қана білім министрлігі мен бірге отырып, бұл жұмысты жасау бастау керек. Себебі қазір бүгінгі өкінішке орай министрліктен бір лауазымды адам келген жоқ. Ол нені білдіреді?
мәселе бар болса да, проблема ретінде болса да, өкінішке орай бұл проблема шешілмейді. О, тағы да айтып кетейік, бұл проблемаға мән берілмейді. Бұл өте күрделі мәселе. Себебі бұл балалар біздің болашағымыз. Оның қаржылық сауаттылығы қандай деңгейде болса, әлбетте біздің қаржылық болашағымызға өте өзінің септігін тигізеді. Бұл салада тек қана тренингтер емес, тек қана балаларға насихаттайтын бағдарламалар емес, телевидение арқылы оқулықтар болу керек. Мектептерде бастап, немесе балабақшадан бастап, кішкентай балаларды өздерін қаржыларын үнемдеп, біз әрине бір сыйлық ретінде балаларға ақша береміз, иә. Немесе олар күнделіктегі қолданатын ақшаларын жинап, өздеріне ұнайтын бір ойыншықтар алады. Соны айтып кетейік, дұрыс қолдану керек, ережелерін көрсету керек. Тек қана отбасында емес, бұны мектепте де насихаттау керек. Насихатқа айтып кететін болсақ, тек қана мынау ақпарат ісіне. Бұқаралық ақпарат құралдары. Бұқаралық ақпарат құралдары өте бұл өздерінің үлестерін қосу керек. Сонан кейін қаржы орталықтарда, қаржы ұйымдарда өздерінің жұмыстарын осы салада арттыра беру керек. Келесі сұраққа көшсек, ақшта осы балалардың, жасөспірімдердің қаржылық сауаттылығын арттыратын Junior Achievement, Ресейде достижение молодых секілді бағдарламалар бар екен. Біз өзіміздің бойынша, біздің Қазақстанда да Ситибанк арқылы осыдан 5-6 жыл бұрын бастаған жұмыс. Бірақ та өкінішке орай ол ары қарай жалғасын таппады, тапты, бірақ та кәдімгі Қазақстан деңгейіндегідей әлі жұмысы алға басқан жоқ. Мен нақты сұрағым, біз осы балалардың осы салада қай елдің тәжірибесін қолдансақ тиімді болады? Өзіңіздің зерттеп жүрген мысалдарыңыздан айтсаңыз, мысалы ресейлікін алсақ, біз мына нәрсені үйренеміз. Ақштан алсақ, мына нәрсе бізге керек болатын, бізге керек болмайды деген сияқты. Негізі әр саладағы өзінің бір өздерінің бір условия, шарттар, өздерінің бір шарттары болады. Сондықтан нақты осы елдің біз бағдарламасын өзімізге қолдану керек деген ол қағида жоқ. Ондай қағида жоқ. Әр продукт болсын, әр программа, бағдарлама болсын, оны біз өзіміздің Қазақстанның жағдайына, менталитетіне қарай ары қарай қолдану керекпіз. Енді айтып кетейік, біз деген бұл бағдарламаны СНГ бойынша бірінші оп кезінде қолдағанбыз. Өкінішке орай, қазіргі таңда бұл үлкен бағдарлама Ресейде Министерство қаржы министрімен және Орталық банкпен бұл бағдарлама ары қарай дамып, өздерінің жұмыстарын насихатталып, өздерінің жұмыстарын результаты. Нәтижесін көрсетіп отыр. Айтып кетейік, бұл деген қаржы саласындағы жұмыс, ол бір күндік жұмыс емес. Нәтижесін міндетті түрде ертең көрмейсің, оны жоқ дегенде 5-6 жылдың ішінде жұмысын. Бір буын ауысқаннан кейін немесе. Салтанат ханым, уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет. Сізге табыс тілейміз. Қоштаспаймын ба не? Құрметті көрермендер, бүгін мобильді студиямыздың қонағы қаржылық сауаттылықты арттыру жөніндегі сарапшы Салтанат Абаева болған еді. Осымен біздің бірінші микроқаржылық форумнан жүргізіп жатқан хабарларымыз тамам. Эфирде көріскенше, сау саламат болыңыздар. Стоп-дайпсы.